п типті жартылай өткізгіштер мен N типті жартылай өткізгіштерді бір бірімен байланыстырғанда N типтен п типке ауысатын электрондар ағыны жүріп қарама қарсы бағытта кемтіктер ағыны пайда болады байланысу нүктесінің екі жағынан жартылай өткізгіштердің арасында қарама қарсы зарядтың кеңістігі түзіледі сәйкесінше олардың арасында потенциалдар айырымы пайда болады ол электрондар мен кемтіктердің ары қарай қозғалуына кедергі жартылай өткізгіштердің байланысатын жерінде түзілген қабат жапқыш қабат деп аталады сондай ақ ол бірнеше еркін заряд тасымалдаушылардан тұрады осы қабатта потенциалдар айырымы пайда болады жапқыш қабаттың қалыңдығы кәдімгі ПН аусу кезінде шамамен 6 көбейтілген онның минус бес дәрежесі миллиметр және потенциалдар айырымы 1 вольттан, бір вольттан бірнеше вольтқа дейінгі диапазонда болады